Семейдегі биологиялық орталықта энергиялық тиімділік технологияларын енгізуде. Ол маңызды бастамаларды дамыту қоры жобаларын жүзеге асыру үшін пилоттық алаң ретінде таңдалып алынған. Жоба энергиялық тиімділік қондырғылары орнату мен іске қосуды көздейді. Маңызды бастамаларды дамыту қорының өкілдері Семейдегі биологиялық балалар орталығы туралы өткен жылы бірге жарқынырақ жоба саясында білген. Содан 2018 жылдың соңында энерготиімді технологияларды енгізуді көздеген қормен орталық арасында жобаны жүзеге асыру бойынша келісімге қол қойылған. Олардың бірі биологиялық орталықтың бір қатар мәселесін шешуге мүмкіндік береді. Гелиоколлектор күннің жарық баламасының көмегімен орталық үшін ыстық су алып, оқу орындарындағы қыздыратын барлық шамдарды жарық тиімділігіне ауыстыру. Осыған қосымша жылы жайларда өсімдіктердің жақсы өсулер үшін фитодиодты шамдар орнатуды және ашық учаскелер үшін агроталшықты материалды жоспарлап отырмыз. Күн су коллекторының арқасында биологиялық орталық жыл бойы ыстық сумен қамтамасыз етіледі. Ең бастысы қондырғы мекеме бюджетіне ешқандай салмақ салмайды. Энерготиімді технологиялар бірнеше ай ішінде енгізіледі деп жоспарлануда. Сондай-ақ биологиялық орталықта оқыту жаттығулары өткізілетін болады. Помимо того, что они проводят свою основную работу, негізгі жұмыстарынан өзге орталық жасыл тәжірибені жетілдірумен айналысады. Өйткені біздің балаларымыз жастайынан жарықты үнемдеуде баламалы көздердің бар екендігін білуілері керек. Жасыл тәжірибе тек осындай алаңдарда ғана қолданылуы тиіс. Сондай-ақ мектеп пен жер үйлерде жылыжай газдарының шығарылуын төмендету үшін баламалы көздер ретінде пайдалануға болады. Қормен алғашқы кездесу өткен жылы фестиваль аясында өтті. Ол кезде орталықтың жұмысын жоғары бағалады. Жыл соңында қормен үш жақты келісімге қол қойылды. Күн су коллекторы биоорталықты ыстық сумен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Тағы үш ай ішінде үш жасыл тәжірибе орнату жоспарлануда. Орталық бұл технологияларды насихаттайтын, балалар мен тұрғындарға оларды қолдануды үйрететін жаттығу алаңы болмақ. Биологиялық орталық қанат қақты алаң ретінде кездейсоқ таңдалып алынған жоқ. Онда экологиялық мәдениетті ілгерілету мен насихаттау, тұрғындар мен жастар және балалар арасында белсенді түрде жүргізіледі. Сондай-ақ өңірдің педагогтарымен де жұмыс жолға қойылған. Орталыққа адамдар көп келеді. Айта кетерлігі, жобаны Біріккен Ұлттар ұйымының ғаламдық экологиялық қорының шағын гранттар бағдарламалары аясындағы қоғамдық маңызы бар бастамаларды дамыту қоры жүзеге асырады. Жобаны 2020 жылға дейін аяқтау жоспарлануда. Эльмира Жүсінбек, Қызы Қайрат Қожахметов, Семей, телеарнасы.